Сәлем балалар, 4 сынып қазақ тілі. 19 сабақ мәтін және оның түрлері тақырыбы. Бүгінгі сабақтан сен мәтін түрлерін бір-бірінен ажырататын боласың. 19 жаттығу мәтінді оқы. Орта бойлы, толық, атжақтылау, дөңес, қыр мұрынды кісі есік алдында көшеге қарап тұр екен. Мұхаң үйге келген кісіні далада тұрып қарсы алады деп еститін Мәлік аға. Бұл ерте келдім деп ойласа, ол кісі мұны одан да бұрын күтіп тұр екен-ау. Ол ұлы жазушының бойынан жаңа қасиет тапқандай болды. Бұл кішіпейілділік еді. Мәтіннің авторы Жұбан Молдағалиев. Мәтіннің тақырыбы мен негізгі ойын анықта. Мәтіннің тақырыбы кішіпейілділік. Мәтіндегі негізгі ой кішіпейілділік туралы. Мәтінге ат қойып көшіріп жаз. Сын есімдердің астын сыз. Мәтіннің аты кішіпейілділік. Мәтіндегі сын есімдер орта, толық, атжақтылау, дөңес, қыр, жаңа сөздері. 20 жаттығу оқы. Бұл дүниеде туған жердің жусанынан артық ештеңе жоқ. Бейбарыс сұлтан қартайған шағында дала кезіп, серуендеп жүріп, көзі бір түп жусанға түседі. Жұлып алып иіскейді. Кенет көз алдына еміс-еміс елес болып қалған туған жер елестейді. Бір ыстық сағыныш жүрегіне толады. Көзінен жас парлайды. Жусанды екі алақанымен қысып, бетіне басып тұрып қалады. Сөйтіп, әлгі бір уыс жусанды бой тұмарының ішіне салып алады. Елін сағынған сайын иіскеп мауқын басады. Мәтіннің тақырыбы мен негізгі ойды анықта. Мәтіннің тақырыбы туған жерге сағыныш. Мәтіндегі негізгі ой туған жерде жел болмас, туған елде ел болмас мақалына сай түседі. Мәтін сөйлемдеріндегі етістіктер тап, олардың мәтіндегі рөлін қандай? Мәтіндегі етістіктер серуендеп жүріп, түседі, жұлып алып иіскейді, елестейді, парлайды, толады, басып тұрып қалады, және де салып алады, иіскеп басады сөздері. Мәтінде бұл сөздер іс-әрекетті, қимыл, қозғалысты білдіреді, және де сөйлемдерде баяндауыш қызметтерін атқарады. 21 жаттығу. Мәтіннің түрлері сызбасына мұқият қара. Мәтіннің түрлері және олардың ерекшеліктері туралы айтып көр. Балалар, мәтіннің 3 түрі бар: әңгімелеу, сипаттау, пайымдау мәтіні. Соның ішінде әңгімелеу мәтіні қандай да бір нәрсе туралы әңгімеленеді, хабарланады. Әңгімелеу мәтіні не, қайда, қашан, қалай болды сұрақтарына жауап болады. Сипаттау мәтіні адамның, жануарлардың, табиғаттың, оқиғаның көріністері сипатталады. Қандай, қай сұрақтары қойылады. Ал пайымдау мәтіні болса, құбылыстың, оқиғаның себептері туралы айтылады, түсіндіріледі, бір нәрсе жайлы дәлелденеді. Пайымдау мәтініне неліктен сұрағы қойылады. Ал енді сұрақтарға жауап берейік. 19 және 20 жаттығулар тағы бір рет оқып шық. Қайсы әңгімелеу, қайсы сипаттау мәтіні? Өз жауабыңды дәлелде. 19 жаттығу сипаттау мәтіні. Өйткені мұнда Мұхаңның сырт келбеті, оның қасиеті туралы сипатталған, және де мәтін қандай сұрағына жауап болады. Ал 20 жаттығу болса әңгімелеу мәтіні. Өйткені мұнда
іс-әрекеттің бірінен кейін бірі әңгімеленеді және хабарланады. Мәтінде не, қайда, қашан, қалай болғаны туралы сұрақтарға жауап табуға болады. 19 және 20 жаттығулардағы мәтіндер бойынша мультфильм жасасақ, қай мәтіннің мазмұнын бір ғана кадрмен, қайсысын бірнеше кадрмен көрсетер едік? Менің ойымша, бірінші мәтінді бір ғана кадрмен, ал екінші, яғни 20 жаттығудағы мәтінді бірнеше кадрмен көрсету керек. 22 жаттығу атаулар бойынша мәтін түрлерін ажырат. Бірінші тақырып біздің сыныпта. Бұл тақырып әңгімелеу мәтініне сәйкес келеді. Өйткені біздің сыныпта не болды, қандай нәрсе, қандай оқиға орын алды, ол оқиға қашан, қалай болғаны туралы әңгімелеуге болады. Екінші тақырып татулығы жарасқан сынып. Бұл тақырыпта сыныптың сипаттауын беріледі. Яғни екінші тақырып сипаттау мәтініне сәйкес келеді. Үшінші тақырып неліктен сыныпты таза ұстаймыз? Бұл пайымдау мәтіні. Өйткені тақырыптың өзі неліктен сұрағына жауап болатындай мәтін құрастырылатыны белгілі болып тұр. Балалар, өзің қалаған атаумен мәтін құрастырып жазыңдар. Татулығы жарасқан сынып. Сипаттау мәтіні. Біздің сыныпта 11 ұл, 16 қыз, жалпы 27 оқушы оқимыз. Ұлдар мен қыздар өзара дос. Ешкім бір-бірін ренжітіп, ауыр сөздер айтпайды. Бір үйдің баласындай тәттіміз. Сыныптағы оқушылар қолы ашық, жүрегі жұмсақ, мейірімді балалар. Үнемі көмектесуге асығып тұрады. Мектеп мұғалімдері де біздің сыныпты татулығы жарасқан сынып деп мақтайды. Балалар, сендер қай тақырыпта қандай мәтін құрастырдыңдар? Сыныпта қорғап көріңдер. Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп алыңдар.